Сіздермен бірге болған Багади, және де бүгін біз осындай тағы да бір Греннидің картасын жалғастыратын боламыз. Осындай какой-то білмеймін, әйтеуір көшіріп алдым. Ну так, сразу ойынды бастап кетейік, ештеңе оқудың қажеті жоқ, өйткені мен Гренниді жақсы білемін. Так. Ready, так. Бірінші күн. Оу. Какой-то бір иттің үйшігінен шыққан сияқтымыз. Так, ойынның дауысын азайтайын, әйтпесе мына жерде біртүрлі дауыстар шығып жатыр. Так, мына жерде бізде какой-то канализация, мен білмеймін. Анау Гренни үш емес па, или білмеймін. А, шал екеуі бірге. Так, мынау какой-то осындай біртүрлі бірдеңелер, мынау какой-то ұзын бір стрелка. Мына жаққа барып көрейік. Так, мына жерде что-то ештеңе жоқ сияқты, мына жерде, иә, ештеңе жоқ. Так, телефон осылай ұстады. Мынау не? Мынаны қараңыздар, достар, мынандай какой-то бір ойбой, мынау. Ебай, мынаны қараңыздар, достар. А, қазір. Достар, мына әдейі мен өз өзімді өлтіріп тастадым, өйткені какой-то бір мынау біртүрлі карта екен, мына какой-то жерге түсіп кеттім, сондықтан так. О, мына қараңыздар, мына жерде какой-то О, мынау скелет тауып алдым. О, кеттік, скелетпен бірге барайық. Так, что-то мына жерде біреу жүрген сияқты. Бір дыбыстар шығып жатыр, так. Мынау, о, мына жерге тығылуға болады екен. А, мен қолым қайда кетіп қалды? А, мен көр... А, жоқ. Е, бәсе. Көрінбейтін адам ба деп қоямын. Так, тоқта, мына жерде. Play hide and seek. У, мына жерде бір какой-то Греннидің дыбысы шығып жатыр. Что-то бізді ұстап алатын сияқты. Where are you? О, мына қараңыздар. Какой-то машинаның аты қандай еді? Машинаның бірдеңкесі, так, тоқта. Вроде далада ана Грандпа болу керек. Грандпа ма еді? Аты қандай еді өзі? Ой, мына қараңыздар. Мына қараңыздар, екеуі бірге. А, бля, а, йоу, уже екі оқпен ақ өлтіріп тастады, прикинь мен. Грандпа өлтіріп тастады. Қазір қайтадан баратын боламын оларға. Олар что-то охуевший ғой, бля. Қайтадан баратын боламын. Так. Какой-то музыка шығып жатыр, так. Чё? Не болып қалды? Where are you? Прикинь, мен жүрмей қалдым, мына қараңыздар. Чё? Не болып қалды маған, мына қараңыздар. Жүрмей қалдым, прикинь. Да, блять, нашел. Хотя бір удар берші, ашал. Да, бля. Ну, білмеймін, мына какой-то ошибкасы көп карта екен, так. Сонда да өтіп көрейік ал. Төртінші күн уже қазір, біз уже бесте өлетін сияқтымыз, так. Сонда да жалғастыра берейік. Қазір қайтадан ойнап көретін боламын бұны. Немесе басқа карта көшіріп алып ойнаймын, иә. Өйткені мынау ошибкасы көп какой-то бірдеңке. О, мына жерде. Так, шал қайда? О, шал ана жаққа кетіп қалыпты, мына қараңыздар. Так, бізге Гренни керек. Жаңа ғана Гренни жүрген. Мына жерде ештеңе жоқ. Жаңа ғана Гренни жүрген сияқты еді ғой. О, мына қараңыздар. Ойыншық. А, ойыншық тастағанда жүгіріп келуші еді ғой Гренни бәрі. Так, что-то Гренни жүгіріп келген жоқ. Мынау не? Это бірдеңке. Мына айтпақшы, мына Гренни осы шал екеуін бірге мен осы былай оригинал ойында ойнап көрмеппін, иә. Ойнадым, бірақ оны өткен жоқпын до конца. Ну, просто ойнадым и қанша 10-20 минут ойнадым да өшіріп тастадым ғой. Анау не? Мынандай да бар ма, не? Так, ну что-то бір бәрін тез тез ашып тастайық, ештеңе жоқ іштерінде. Да, блядь. Так, мына төбеге барып көрейік қайттан. Че-то бірдеңке тауып қалатын сияқтымыз мына жерде. Так. Не бірдеңке. Ну, опять, ну, а, жүрді, жүрді. Мен ойладым, қазір уже қайттан жүрмей қалдым. Так, мына жерде че-то ештеңе жоқ, ну, че-то не картаның өзі. Ну, мен ештеңе түсініп отқан жоқпын, мына жерде не істеу керек вообще. Или мынаны ашып көреміз бе? Ну, че-то түсініксіз, не істеу керек қазір жалғыз. Айтпақшы, достар, осындай жер бар екен ғой, мына, мен бағана мән бермей өтіп кетіппін ғой осы жақта. Бағана ана жерде есік тұрған, соны мән бермей өтіп кетіппін, иә. Осы жақпен келдім, и былай айналып келуге болады екен, мына. И мынандай жерлер бар, қазір көрейік. Ішінде не бар? О, мына қараңыздар, какой-то пианино. Ой, пианино. Не деп айтшы еді атын? О, мына қараңыздар. Не үшін керек осы заттар? Мен бәрін жинап отырмын, әйтеуір керек болып қалады деп, так. Сонда да жинай берейік. О, какой-то күрек. Ну, маған шал проблема болып тұр, иә, мына жерде. Ой, чё за скример, ё-моё. Че? What the fuck? Так, тоқта, мына жерде не бар? О, мына қараңыздар, достар, уже шатырға шығып алдым. Так, мына жерде не бар? What the fuck? Да, блять, бұрынғы орныма қайтан келдім. Қайта келдім дегенде. Мына жаққа секіре салайық. Да, прикинь, мына жерде секіруге болады екен, так. Чё за слизь, так. До конца жүре берейік, ал не бірдеңе тауып қалуымыз мүмкін. О, мына қараңыздар, мынау не? Мынау не тағы? О, мылтық, прикинь, мылтық тауып алдым. А, анау патрон. Атуға болады дейді, йоу. Болды, екеуін атып өлтіремін қазір. Так, бізге енді тағы да ақтара берейік, осылай тағы да бірдеңке тауып қалуымыз мүмкін, сондықтан. О, мына жақта айтпақшы не бар екен ғой? Ага, мен до конца ақтарып кеткен жоқпын как раз. До конца ақтарып тастайық. А, ана есік қалып ғой. Бұл жерде ештеңе жоқ. Мына жерде де. Терезе, а, терезе. Терезені тесіп өтейік па. Да, блядь, шал келді қайттан. Қаш, қаш, қаш. Қаш! Ёпты, өлдім, бля. Да, сука. Да, бля, ана ебаный шал мені өлтіріп тастады қайттан. Қазір қайттан баратын боламын өзімнің жаңағы жерге. Блядь, қазір шалмен атсам точно. Так. Керек болса сындырып өтемін. Так, та, та. Мына шал қайттан шықты. Тигізбей өтіп кетейік. Артына өтіп кетейік. Так, заттарымызды жиналайық тез, өзіміздің бағана неткен. Қаш, да, блять, мына шал айғайлап отыр, мына шал, прикинь. Так, тоқта, қазір біз оны ататын боламыз қазір. Бір, екі, үш, так. А, оны құлатып жіберейік айтпақшы, қазір тез барып. Ес, анау неге құлады? Так, а, біз ұтылып қалдық, прикинь. Ту кет та, жарайды. Так, сіздермен бірге болған Багади. Егер видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетейік. Келесіде қандай ойын ойнайтынымды осы комментарийге жазып кетейік осы видеоның астына. Короче, сау болыңыздар.